Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, хабарнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахмешханов. Қазақстан мен Францияның өзара сауда-саттығы биылғы 9 айда 5 миллиард долларға жеткен екеленді жаңа салалардағы әріптестікті тереңдету арқылы бұл көрсеткішті еселемек. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанға мемлекеттік сапармен келген Франсуа Олландпен кездесіп, екі жақты сауда-экономикалық, инвестициялық және мұнай-газ салаларындағы ынтымақтастық жайын талқылады. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар 6 келісімді бекітті. Оларға сәйкес екеленді ғарыш жүйесі, білім мен ғылым, энергетика салаларында бірлесіп жұмыс істейтін болады. Қазақстанға президент Франсуа Олланд мемлекеттік сапармен тұңғыш рет келгенімен, оның ізашарлары, мәселен, Франсуа Миттерн мен Николя Саркози, Нұрсұлтан Назарбаевтың ескі достары. Ескеретіні, Миттерн Қазақстанға кәрі құрлық елдер арасынан бірінші болып сапарлап келген мемлекет басшысы. Сол сапарда негіз қаланған қазақ-француз байланысы қазір стратегиялық әріптестікке ұласты. Астана үшін Париж әлемдегі ең ірі 5 серіктесінің бірі, Франция болса Қазақстанды Орталық Азиядағы жақын досы санайды. Господин президент, я искренне рад вашему визиту. Для Казахстана это высокая честь визит президента такой великой страны, как Франция. Основу наших отношений заложил президент Миттеран, который одним из первых в Европе признал нашу независимость и прибыл к нам 21 год назад, в 1993 году. С тех пор развиваются наши отношения, и мы подняли их до стратегического партнерства. Президент Миттеран болған Қазақстан мен елдеріңіздің бүгінгі деңгейін салыстыруға да келмейді. Одан бергі 20 жыл ішінде сіз Қазақстанды дамуы қарқында өңірдегі экономика сен қуатты елге айналдыр алдыңыз. Үміт, сенім, қуатты экономика, серіктестік. Дәл осы сөзбен сөз тіркестері президенттердің шағын кеңейтілген кейін бірлескен отырысында Франсуа Олланд аузынан жиі естіліп жатты. Франция басшысы әрбір екінші сөзінде Қазақстанмен ынтымақтастықты тереңдетуге ұлықты екендерін қайталады. Екіжақты байланысқа қазық болатын сала көп. Франциялық инвестициялардың Қазақстанда тұрақты өсімі байқалуда, бірақ біз әлеуетімізді толық пайдаланған жоқпыз. Менімен бірге министрліктердің, парламенттің, кәсіпорындардың, университеттердің өкілдері қамтылған үлкен делегация келді. Бұл Францияның Орталық Азиядағы ең ірі экономика саналатын Қазақстанмен байланысын тереңдетуге мүдделі екенін аңғартады. Қазақстанда Франциямен қоян-қолтық жұмыс істеуге мүдделі. Әсіресе инновация дамыған елден ғарыш, мұнай-газ, баламалы қуат көзін өндіру секілді жаңа салаларды игеруді үйренбек ниетте. Ал арадағы сауда-саттық қазірдің өзінде қарқынды. Биылғы 9 айда 5 миллиард долларға жуықтады. Қазақстан экономикасына құйылған Франция инвестициясы 12 миллиард доллар шамасында. У нас с Францией уже осуществлен 10 важных промышленных проектов. И 18 важных проектов находятся сейчас в работе. Это касается машиностроения, это касается связи, космоса, медицины, фармацевтики, сельского хозяйства, инфраструктуры. Я думаю, что мы продолжим эту работу. Мы же страшный кризис 2007-2009 года пережили, сейчас же работаем, живем. Так что это все временное. Франция – великая страна. С огромной экономикой, занимающей 5-е место в мире. И я убежден, что она справится и с этим, и будут показывать лучшие показатели в будущем. Кездесу барысында әңгіме ауаны экономикадан мәдениетке, әлеуметтен саясатқа ойысып отырды. Франсуа Олланд Ирак пен Сирияда қауіпсіздік мәселесін көтерді. Украинаға тоқталып, Кремль мен Еуроодақтың қазіргі қарым-қатынасына алаңдаушылық білдірді. Тараптарда мәмілеге келтіру үшін Минск келісімінің мінсіз орындалуын қадағалауымыз керек деді. Бұл орайда әрине негізгі бітімгер Қазақстанға артылатын үміт үлкен. Мы бы хотели, чтобы найдены были точки соприкосновения для преодоления этого кризиса, который никому не помогает, ухудшает международную политическую обстановку и плохо влияет на экономику не только Европы и Азии, но в мире и в целом. Мы считаем, что есть возможности выхода находить компромиссы. Я со своей стороны готов для этого предложить усилия Казахстана. И президент Франции в этом поддерживает наши усилия. Думаю, что добрая воля и желание преодолеть эту ситуацию преобладает, и здравый смысл будет играть все большую роль. Кездесу соңына қарай президенттер екі ел ақпарат өкілдерінің сұрақтарына жауап берді. Мұндай мүмкіндік әсіресе франциялық журналистерге тілегенге сұраған болған сынды. Алдын ала дайындалған сұрақтарыма әйтеуір әріптестеріміздің білгісі келгені негізгі тақырыптан тым ауытқып кетіп жатты.
Жуырда Владимир Путин Еуропаға қатысты өткір пікірлерін ашық айтты. Әріптесіңіздің сол айтқан сөздеріне қатысты пікіріңізді білгіміз келеді. Если следовать указаниям генерала де Голля, если есть проблема, то надо подняться к звездам и оттуда посмотреть, то сейчас эта проблема абсолютно многослойная. Во-первых, нарушены все международные права. Уменьшилось доверие между крупными главами государств. Расформирован G8. И куда это все может привести? Я не хочу выступать ничьим адвокатом, в том числе и Путина, но объективный мой анализ говорит о том, что желание организовать после Украины такую же весну, как в России, провалилось, а закончилась Крымская весна. И не надо недооценивать мощь России. Это самая большая по территории страна и самая богатая страна. Кризисы долго не бывают, и любая война заканчивается миром. Поэтому жестко загонять друг друга в угол – это не самый лучший вариант. Обстановка внутри России такова, что поддержка Путина сегодня очень большая, и я полагаю, что вопреки тому, что говорят на Западе, и он самый нормальный либерал сегодня. Надо на вопрос шире смотреть и постараться найти возможности. Санкционное противодействие – это тупик, причем принятые в обход Организации Объединенных Наций. Плохо то, что в Украине случилось. Плохо, что такое столкновение есть. Но мы привержены к тому, чтобы искать пути. Так что я не считаю, что мы должны скатиться снова к холодной войне и жесткая конфронтация. Нурсултан Назарбаев бұл тұрықтан шығудың жалғыз жолы бар деді. Ол өзара келісімге негізделген бейбіт келіссөздер жүргізу. Да, Россия является очень большим соседом и партнером Казахстана, стратегический партнер. Наши общие границы 7,5 тысяч километров. В России, в Казахстане живет около 3 миллионов этнических русских. Так было исторически всегда. И в России живет 2 миллиона казахов. И мы в этих условиях должны строить свои отношения, такие, какие они есть, дружеские и доверительные. Значит, что касается Евразийского экономического союза, который я инициировал, не Россия, а я, потому что таможенные барьеры с Россией, и когда наш товар, проезжая границу России, становится тариф в 2 раза выше, это было нам невыгодно. Мы ее сейчас убрали. Сейчас надо говорить о том, чтобы Европейский Союз и Евразийский Союз начинали сотрудничать в интересах выгоды всех. Но это не касается нашей независимости, политической нашей самостоятельности и многовекторности нашей политики. Сұрақтар әлеуметтік, экономикалық мәселелерден бастап, адам құқықтар төңірегіне дейін тарқады. Елбасы бұл мәселеге келгенде, жүздеген ұлт пен ұлысқа ұйытқы болып отырған Қазақстаннан тек үлгі алу керектігін аңғартты. Смею заявить, что права человека в Казахстане, они более шире обеспечиваются, чем в некоторых европейских странах, где начинают приниматься запретительные законы. Именно по этническим принципам. В Казахстане живет 100 наций и народов, и имеют одинаковые права, защищены их языки, культуры, и школы работают на 18 языках. 40 конфессий религиозных действуют совершенно свободно. Здесь надо от стереотипов уходить и посмотреть новыми открытыми глазами в этот регион. Если это будем друг друга учитывать, жизнь станет краше и лучше. Кездесу қорытынсы бойынша екі тарап білім мен ғылым, экология мен энергетика, ғарыш жүйесі мен туризм салаларын қамтыған 6-1 келісімге қол қойды. Бауыржан Бақтыбекұлы, Батырбек Ғаділбек, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, хабар, Астана. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Франция президенті Франсуа Олланд сондай-ақ бүгін Астанада өтіп жатқан қазақ-француз бизнес және университеттік форумына қатысты. Бүгінде екі ел арасында қарым-қатынас тек өндіріс саласында ғана емес, жоғары технологиялар саласында да қарқынды дамып келеді. Екі елдің бизнес өкілдері және жоғарғы оқу орны басшыларымен кездесу барысында мемлекет басшылары индустриалды инновациялық бағыттағы қарым-қатынас мәселелеріне ерекше мән беру керектігіне тоқталды. Тілші әңгімесі.
Осы күні Қазақстан мен Франция арасындағы қарым-қатынас экономиканың негізгі салалары бойынша екпінмен дамып келеді. Бұдан былайда бірлескен әріптестік нығая түсетініне Нұрсұлтан Назарбаев нық сенім білдірді. Сондай-ақ мемлекет басшысы француз инвесторларын Қазақстанның экономикалық саясатымен таныстырып, шетелдік бизнесмендерге жасалатын жеңілдіктер туралы жан-жақты айтып өтті. Со своей стороны мы обеспечим инвесторам полный спектр инвестиционной поддержки. Со следующего года вступает в силу закон о новых стимулах для иностранных инвесторов. Действует безвизовый режим для 10 серьезных инвесторов, в том числе Франции. Недавно я инсценировал новую экономическую политику «Путь в будущее». Планируются масштабные инвестиции главной транспортной магистрали, сходящей из Астаны на юг и восток. Бұдан бөлек елбасы Франция инвесторларын өдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының екінші 5 жылдығына белсене қатысуға шақырды. Президент келесі жылдан бастап шетелдік инвесторлар үшін жаңа ынталандырулар туралы заңның күшіне енетін айтты. Айта кетейік, жыл басынан бері Қазақстан мен Франция арасындағы тауар айналымы 5 миллиард долларды құраған. Қазақстан 2050 жылға дейін дамыған 30 елдің қатарына қосылу мақсатын алға қойып отыр. Біздің бүгінгі форум осы жоспарға қол жеткізуге өз септігін тигізеді деген ниеттемін. Осындай ынтымақтастықтан кейін біздің серіктестігіміз одан әрі беки түсетініне сенімдімін. Айтайын дегенім, біздің кәсіпкерлер үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші кезеңіне қатысуға мүдделі. Президент Нұрсұлтан Назарбаев бұл серіктестіктің Қазақстан үшін өте маңызды екенін алға тартты. Елбасы Франциямен арадағы қарым-қатынастар аясында қазақ жастарын инженерлік техникалық мамандықтар бойынша оқытуды қалайтындығын атап өтті. Қазақстан тарихын, тілін меңгеріп, өңірді зерттеуге ниетті француз студенттеріне арнайы квота бөлу мәселесіне де тоқталды президент. И то, что такая великая страна Франция, писатели которых вдохновили многих казахстанцев, его читают дети и взрослые, восхищаются великой историей Франции, культурой Франции и сегодня занимающие ведущее место в мире, и это сотрудничество для нас большая честь. Мы будем с большим удовольствием принимать французских деловых людей и образование и университеты Франции. Мы заинтересованы, изучали, чтобы наши дети французский язык, чтобы эти возможности предоставлялись, больше направлять к вам студентов, и мы дадим специальную квоту для французской молодежи, чтобы они обучались у нас, изучали наш край, наш язык, нашу историю. Это будет вдохновлять. Форум барысында қатысушылар тарапынан мемлекет басшыларына екі сауал жолданды. Франция өкілі Нұрсұлтан Назарбаевқа Еуропалық одақ пен Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы байланысты нығайту жөнінде сұрақ қойды. Ал Қазақстан тарапынан Франция басшысына форум тақырыбы аясында сауал француз тілінде жолданды. Келесі жолы француз кәсіпкері сұрақты сізге қазақ тілінде қояды. Еркін сөйлеп тұрғаныңыз үшін алғыс білдіремін. Осы арқылы бізге Қазақстаннан үйренетініміз көп екендігін көрсеттіңіз. Достық Талғатұлы, Батырбек Ғаділбек, Астана, президент телерадио кешенінің көмегімен. Сенат төрағасы Францияның парламенттік делегациясын қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Франция президенттерінің келіссөздері екі жақтың ынтымақтастыққа ғана емес, халықаралық ахуалды сауықтыруға пайдалы болатынына сенім білдірді. Тараптар екі ел арасындағы парламентаралық үнқатысудың сондай-ақ экономикалық, мәдени, гуманитарлық байланыстардың табысты дамып келе жатқанын атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев француз делегациясын мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың құрылымдық реформаларды жалғастыруға және әлемдегі ең дамыған 30 елдің қатарына кіруді көздейтін нұрлы жол жолдауды туралы хабардар етті. Сенат төрағасы болашақтың энергиясы тақырыбымен өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысуға француз компанияларының өкілдерін шақырды. Мәжіліс төрағасы Қабиболла Жақыпов Франция Сенаты депутаттарымен және осы елдің жергілікті атқарушы билік өкілдерімен кездесті. Тараптар сауда-экономикалық, мәдени, гуманитарлық және парламентаралық ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Қабиболла Жақыпов біздің еліміздің Францияның алдыңғы қатарлы индустриялық инновациялық тәжірибесін пайдалана отырып, экономикалық байланыстықты нығайтуға деген қызығушылығының ерекше екенін атап өтті. Сондай-ақ француздық делегация мүшелеріне мәжілісте атқарылып жатқан жұмыстар жайлы да баяндап берді. Әсіресе елдің инвестициялық тартымдылығын күшейту мен іскерлік климатын жақсартуға орай қабылданған заңнамалық құжаттарға назар аударды. Өз кезегінде Франция Сенатының қорғаныс күштері және қорғаныс мәселелері халықаралық істер жөніндегі комитеті төрағасының орынбасары Ив Потсо де Борго Қазақстанның қазіргі даму қорқыны мен әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарына кіру мүмкіндігінің зор екенін сенімен айтты.
Ауарайының күрт бұзылуына байланыстері қалылардаға көптеген әуе рейстері кейінге шегелді. 11 облыста дабылды ескерту жарияланды. Синоптиктердің айтуынша, демалыс күндері еліміздің басым бөлігінде қар жауып, арты ақ түтек боранға ұласады. Кейбір облыстарда сынап бағанасы -34 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Сондай-ақ бүгін республикалық маңызы бар бірнеше тас жолдар жабылды. Толығырақ тілші репортажында. Бүгін астаналықтарды қарлы боран әбігерге салды. Бораннан Астанада жеті әуе рейсі кейінге шегерілді. Елордаға бағыт алған бірнеше ұшақ Қарағандыға қонуға мәжбүр болған. Республикалық маңызы бар Алматы-Өскемен, Алматы-Екатеринбург, Астана-Щучинск, Жезқазған-Петропавл тас жолдары да жабылды. Қазгидромет мамандары алдағы күндері әлі де қатты жел мен бұрқасын боран болады деп хабарлап отыр. Солтүстік және орталық Қазақстанда ауа температурасы түнгі сағаттарда 25-30 кей жерлерде 35 градус аязға дейін төмендесе, еліміздің батыс және оңтүстік өңірлерінде 20-25 кей жерлерде 30 градус аяз шамасында болмақ, ал шығыс өңірлерінде 23-28 кей жерлерде 31 градус аязға дейін төмендейді. Ақтауда көктайғақтан соңғы екі күнде жүздеген адам түрлі жарақат алды. Облыстық аурухананың травматология бөлімінде орын жоқ. Көпшілігінің аяқ қолы сынған. Он шақты адамға күрделі операция жасалды. Келатқан көлік құралының жылдамдығын, оның тоқтау мүмкіндігін көрсеткізгеннен байып, кейін барып жолға шығу керек. Ал біздің қаламызда мысалы кейбір жаяу жүргіншілер келатқан көлік құралының оны тоқтай ма, тоқтай ала ма, ол қандай техникалық жағдайда келатқан көлік құралын қарамайды да, жолдың бөлігіне шығып, соның әсерінен жаяу жүргіншілерді жолдың кәдімгі жаяу өтпелерде қағып кету фактілері тіркеліп отыр. Қарағандыда да қар толасы жауып тұр. Желдің жылдамдығы секундына 20-25 метр. Қазгидрометтің мәліметінше ертеңде күн райы өзгермейді. Ал желтоқсанның 7-9 аралығында аяз күшейіп, ауа температурасы 30-35 градус болады деп болжануда. Ауа райына сәйкес киіну керек, балаларды қараусыз қалдырмау керек, және де алыс жолға шықпаңыздар. Дегенмен алдын ала жасалған ескертуге қарамастан жолға шыққан жүргізушілерге қазір тиісті көмек көрсетілуде. Айта кету керек, қыс түскелі Ақмола облысына қарасты жолдар 5 рет жабылған. Ол жолдарды айта кетсек, Астана Қарағанды, Астана Павлодар, Астана Щучье және де Державинск қаласынан Қостанай облысымен шекараға шейін. Қазір уақытта республикалық маңызы жолдарда 139 бірлік техника жол жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде 36 бірлік техника Астана-Щучье жолында. Павлодарда да қатты жел тұрып қар борады. Алайда синоптик мамандар желтоқсан ай үшін бұл қалыпты жағдай деп отыр. Бұл күндері аймақта күн бұлтты болады, қар жауып, боран соғады. Батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 18-22 метрге дейін күшейеді. Қарлы боранның екпіні бәсеңдегенде ауаның температурасының төмендеуі байқалады. Астанада бірнеше күннен бері оқушылар мектепке бара алмай жүр. Осыған дейін тек бастауыш сынып оқушыларына сабақ өткізілмесе, бүгіннен бастап бірден 8-ші сыныпқа дейінгі оқушыларға сабақ болмады. Табиғат тосын мінезін келесі аптаның басына дейін көрсетеді дейді синоптиктер. Сондықтан алдағы демалыс күндері тұрғындар алыс сапарларға шықпай, көшеде сақтық шараларын орындауы тиіс. Эльвира Тағайқызы, Жасұлан Шакенов, хабар Астана. Еліміздегі өндіріс орындарында жазатайым жағдайлары жиілеп кетті. Шығыс Қазақстан, Қарағанды және Ақтөбе облыстарында жұмысшылардың жарақат алуы көбейген. Жыл басынан бері тек Ақтөбенің өндіріс орындарында 31 адам қаза тапса, 122-сі түрлі жарақат алған. Жұмысқа аман кетіп қайтпай қалудың басты себебі неде? Ақтөбедегі меншікті тілшіміз Ақсәуле Байменшина бұл сұраққа жауап іздеп көрген еді. 29 жастағы Марат Сәрсенбаев жұмыстан үйге оралмағандардың қатарында. Зауытта тоққа түсіп қаза болды. 6-шы дәрежелі электромонтері қосалқы станцияны жөндеп жатқанда жазатайым жағдайға душар болды. Жұмысшының өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалғанымен тергеу 7 айға созылып кетті. Ал марқұмның анасы әлі әділдік іздеп шарқыруда. Мой сын не первая жертва на заводе и не последний. Менің ұлым алғашқы не соңғысы емес, одан кейінде төтенше жағдайлар болды. Басшылық біраз жайтты жасырып қалды. Жұмысшылардың қауіпсіздігі қажетті деңгейде қорғалмайды. Кінәлі тұлғалар жауапқа тартылмайынша, мен бұл істен бас тартпаймын. Облыста өткен 11 айда 31 адам жұмыста жүріп қаза тапты. Өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Тексеру жүргізген еңбек инспекторларының мәлімдеуінше, өндірісте техникалық қауіпсіздік шаралары жиі бұзылады. Қара тізімгеленген кәсіпорындар да бар. Мысалы, металлургия саласындағы ірі компанияда 12 оқыс оқиға тіркелген, 4 адам қаза болған.
жұмыс берушінің салғырттығынан тепсе темір үзетін жігіттердің мерт болуы азаймай тұр. Осы жылы топтық жазатайым оқиғалары көп орын алды. Осы 11 айдың ішінде 9 топтық жазатайым оқиға алса, соның ішінде 28 адам зардап шекті. Сондықтан болар, бұйылғы 14 жылдың 11 айының қорытысымен біздерде 18 жарақат осындай жоғары көрсеткіштер көрсетті. Инспекторлар тексеру жұмысында бірістен біріне өтуде. Сөзіміз дәлелді болу үшін айтайық. Жаздыгүні құрылыс нысандарының бірінде 10 жұмысшы 14 метрлік биіктіктен құлап жарақат алды. Бұдан бөлек мұнай өңдеу зауытында ірі өрт болып, екі азамат көз жұмды. Осы жағдайдан кейін 46 жұмысшы еңбек инспекциясына шағымданыпты. Белгілі болғаны, зауытта қауіпсіздік жағдай жасалмаған. Қарамтауда күні кеше шахта дауланып, лауазымды тұлға қайтыс болды. Екіншісі жан сақтау бөлімінде жатыр. Айта берсе, тізбектеле береді. Жалпы жыл басынан бері осы мәселе бойынша 6 қылмыстық іс қозғалды. Қай істе де жұмыс берушінің кінәсінің бары анықталған. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Даутов, Ақтөбеден. Қазақстан мен Оңтүстік Корея арасында визасыз режим орнатылды. Енді екі мемлекет азаматтары өзара емін-еркін жүріп тұра алады. Таңға самал еліне қазақстандықтар емделуге, оқуға, тіпті өз жеке кәсібін ашуға да барады екен. Шығыс Азияға барған жерлестерімізбен біздің тілші Қайрат Әбілқасұлы сұхбаттасып қайтты. 29 қараша таңғы сағат 9 Сеулға Қазақстаннан келген самолет қонды. Оның жолаушылары тұңғыш рет Оңтүстік Кореяға визасыз кірді. Жалпы таңғы самал еліне жыл сайын 15 мың қазақстандық барады екен. Енді екі мемлекет азаматтарының өзара емін еркін жүріп тұру мүмкіндігі туристер санын кем дегенде екі есе ұлғайтады дейді дипломаттар. Там очень много молодых казахстанских студентов. Кореяда қазақстандық студенттер өте көп, және Қазақстанда Кореяға бар білім аламыз дегендер аз емес. Мен ойымша осы болашақ жас мамандар екі ел арасындағы мықты көпірге айналады. Кореяның жоғары оқу орындарында жүздеген қазақстандық жастар білім алады. Жуырда мұнда студенттердің қоғамдастығы құрылды. Қазіргі таңда өнер астанасы дейді ғой, бізде Астана опера балет театры бар, Жүргенов атындағы академия бар. Алла жасы енді сол жаққа қарай барып, өзіміздің еліміздің, отанымыздың мәдениетін көтеруге атсалсамыз. Галина Алимова Кореяға келгеніне 15 жыл. Ол осында білім алды, сосын жұмысқа орналасты. Қазір Кореядан Қазақстанға түрлі техника жіберетін ірі кәсіпорын басшысының орынбасары. Техника жағынан өте көп, экскаватор, трактор, обрадованиялар бар ғой, сіз білесіз, неше түрлі дейтін. Сосын станоктар бар, массажный аппараттар бар, медицинский аппараттар бар. Сосын бет құралдар жағынан неше түрлі аппараттар бар, лазерный аппараттар бар. Сол жағынан өте көп хаттар келеді бар ғой. Қазірде дейтін алыватқан фирмалар да бар. Қазақстанға көп кіріп жатыр. Кореяда Галина тұрмысқа шықты. 3 баласы бар. Болашақта бизнесін кеңейткісі келеді. Оған Қазақстан мен Оңтүстік Корея арасында орнатылған визасыз режим өз септігін тигізеді дейді. Қайрат Әбілқасұлы, Есбол Жамшитов, Оңтүстік Корея. Сапасы талапқа сай болса, полицейлер отандық көліктерді сатып алуға дайын. Бүгін Қостанайға барған іссапарының ішінде істер министрі Қалмұханбет Қасымов жергілікті машина жасаушыларға осылай деді. Министр сондай-ақ Рудный қаласында жаңа жедел басқару орталығын ашып, кеншілермен кездесті. Жүздесуде елбасының нұрлы жол, болашаққа бастыра жол, жолдауы талқыланды. Кеншілер кентінде тұрғындармен тілдескен бас полицей жаңа экономикалық саясаттың маңыздылығына тоқталды. Жұдырықтай жұмылып, жолдаудағы көрсетілген бағыттарды жүзеге асырсақ, жаһандағы дағдарыс қарамастан Қазақстан өз даму қарқынынан таймайды деп түйіндеді Қасымов. Министр құқық қорғау саласындағы өзгерістер мен жаңалықтардан халықты хабардар етті. Еліміздегі зертханаларды дамыту үстіндеміз. Бүгінге дейін республика бойынша 26 зертхана аштық. Екі геномдық зертханаға қол жеткіздік. Бұл дактилоскопиядан анағұрлым жақсы. Әлемдік технологияда қандай озық дүниелер бар, біз соның бәрін пайдаланамыз. Астанада еліміздің үздік тауарлар көрмесі ашылды. 150-ден астам отандық тауар өндірушілер өз өнімдерін жұртшылық назарына ұсынды. Арасында әлемдік нарықта танылып үлгерген ірі компаниялармен қатар шағын бизнес өкілдері бар. Олардың қай-қайсысы да өз өңірлерінде өткен байқау жеңімпаздары. Қазақстанның таңдаулы тауарлары көрмесін біздің тілшімізде тамашалап қайтты. Кезекті көрменің ашылу салтанатына үкімет басшысы Кәрім Мәсімов қатысып, еліміздің үздік тауарлар қатарын қарап шықты. 2001 жылы бастау алған бұл шара содан бері үздіксіз өткізіліп келеді.
Бір ерекшелігі, жыл сайын оған қатысушылардың саны артып, өнім сапасына талап қатая түсуде. Қазақстанның үздік тауары байқауын өткізу арқылы біз отандық компанияларда халықаралық стандарттарды жаппай енгізу бағытын ұстанып отырмыз. Еліміз дүниежүзілік сауда ұйымына кіруге жақын. Кеден одаққа қосылуымызбен экономикалық тұрғыда бәсекелестік өрістеді. Осыған орай, отандық бизнеске халықаралық стандарттарға өту мақсаты тұр. Алматылық Базиле Әбділманованың тігіншілікпен айналысқанына жарты ғасырға жуықтапты. Бұл өнер анамнан қалған мирас дейді. Ұрпақ сабақтастығын жалғастырып, енді отбасылық кәсіпті қызы Жанатқа табыстамақ. Базиле апайдың қолынан шыққан ұлттық киім бұйымдар шетелдерде де сұранысқа ие. Талғамы зор, Францияның сән салондары да сұратып алыпты. 5 жыл, жылына 2 рет Францияның 7 қаласына шығып тұрдық. 5 жылда біз 11 рет барпыз. Соның 10 ретінде біз өзіміздің осы барлық немізді сатып отырдық тауарларымыз. Көрмеге қойылған тауарлар алуан түрлігімен ерекше. Киім-кешек, азық-түліктен тыс мұнай-газ саласына қажетті химиялық реагенттер сияқты өндірістік жаңашылдықтар жетерлік. Темір, бетон бұйымдарының өзі бір төбе. Қысқасы тұтынушыларды таң-тамаша ететін дүниелер аз емес. Қазақстаннан шығарып жатқан өнімдерін көріп көзіміз тойып, өте қуанып тұрмыз. Кілемде шығарады, Түркия елінен кем түспейтін. Өзімізге қажетті бетон өндірілетін заводтарда жұмыс істейді екен. Міне оның барлығына, міне осы көрмеден жақсы көзімізді жеткізіп тұрмыз. Айта кетелік, осы көрме аясында алғашқы рет жоғары оқу орындары студенттерімен шеберлік сағаттары өткізіліп, онда кәсіпкерлер мен бизнес өкілдері табысқа жетудің құпиясымен бөлісті. Ал үздік тауарлар көрмесі 2 күнге жалғасады. Мағауия Қалиев, Айтжан Отызбаев, Астана. Бүгін Астанада мүмкіндіктері шектеулі адамдарды 7-ші Жан Шуа қоғамдық сыйлығымен марапаттаудың салтанатты рәсімі өтті. Шара «Шексіз мүмкіндіктер 2014 халықаралық акциясының және Нұр Отан партиясының кедергісіз келешек жобасының аясында ұйымдастырылды. Жан Шуа дарынды тұлғаларды іздеу мен олардың рухын көрсетуге бағытталған. Сияқа, мәдениет, спорт, білім саласында қол жеткізген көрнекті жетістіктері үшін мүмкіндігі шектеулі адамдарға, сондай-ақ мүгедек жандардың қоғамда өз орнын табуға көмектескен меценаттар мен іскер азаматтарға беріледі. Сияқаға номинант іріктеу бойынша орасан зор жұмыс жүргізілді. Оған барлық 14 аймақтық және 225 аумақтық партия филиалдары қатысты. Елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев соңғы жолдауында шектеулі мүмкіндіктер азаматтарға, жандарға мүмкіндікті біздің қоғам ел болып бәріміз жағдай жасауымыз қажеттігін атап кетті. Сол себептен Нұр Отан партиясы тек қана осы жылмен тоқтамай мына кедергісіз келешек деген жобаны бастап, біз жыл сайын осы мүмкіндігі шектеулі азаматтарымызға, жандарға мүмкіндіктерді жасап, күннен күнге олардың өмірінің сапасы көтеріледі деп сіздерді сендіргім келіп отыр. Бүгінгі таңда елбасымызда, елімізде мүмкіншілік беріп жатыр. Соны біз өзіміз пайдалана білуіміз керек. Сол оқуымыз керек, жастар оқуға бүгінгі таңда. Оқыған кісілер болашаққа сол жұмыс істеп, өздерін көрсете білу керек. Бүгін қасиетті жұма күні Алматыда жаңа мешіт ашылды. 3000 адамға есептелген мешітте заманға сай жерасты көлік тұрағы бар. Мешіттің бас имамы болып Құлмұхамбет Махамбет тағайындалды. Жандос пен Розбакиев көшелерінің қиылысынан бой көтерген зәулім мешіттің ашылу салтанатына халық көптеп жиналды. Ахметжан Есімов пен еліміздің бас мүфтиі Ержан Қажамалға жолы алғы сөзін сөйлеп, мұсылман қауымын құттықтады. Бұл 39-шы мешіт қаламыз бойынша. Бұл мешітті президентіміздің ұсынысы бойынша халқымыздың аса көрнекті тұлғасы Бәйкен Әшімов ағамыздың есімі беріліп, Бәйкен мешіті деп аталып отыр. Арманы биік асыл ер, ұрпақтың қамын ойлайды дейді халқымыз. Осындай ұлы тұлғаның есімін халық жадында сақтайтын бұл тамаша үлгісі болмақ. Сәулеті көз сүйсіндірер ғимараттың ерекшелігі мұнда жерасты көлік тұрағы бар. Сондай-ақ бір мезетте 3000 адам намазға жығыла алады. Заманауи үлгімен салынған мешіттің едені жылы, аспашамының өзі арнайы тапсырыспен жасалған. Оның салмағы 3 тоннадан асады. Мешіт кәсіпкерлердің қаржысына бой көтерді. Бұл елдің имандылыққа көптеп бет бұрғаны және халықтың азаматтардың жағдайының жақсылығы, әл-ауқаттың жақсарғаны,
және бұл бірлігіміздің, жаңағы тірлігіміздің бірегенін көрсетеді. Осы жерде бұрын ойын қана болатынды. Сол ойын қананың көзі ойылып, бұрандай қалықтық егілікке, мұсылмандыққа, имандылыққа, тәрбиелікке, ибалыққа бағытталатын бұрандай орталықтың ашылуы, мешіттің салуы қандай керемет, ғажап нәрсе. Жыл соңына дейін Алматы қаласында тағы екі мешіт ашылады, дейді қаланың бас имамы Нұрбек Исмағамбет. Алуа Махамбет, Кенже Амраев, Алматыдан. Қазіргі осы жаңалықтарымызды арнамыздан және хабар сайттан көріңіздер.